Жаңа жылда жаңа жауапкершілік. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жолдауы жарияланды. Қазақстанның жаңа саяси бағыт-бағдары қандай? Қайда барамыз, қалай барамыз? Елбасының жыл сайынғы дәстүрлі жолдауы көптің көкейіндегі салмақты сауалдарға жауап береді. Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер деп аталатын жолдау озық 30 елдің қатарынан ойып тұрып орын алуға жетелейді. Бұл мақсатқа жету үшін Нұрсұлтан Назарбаев алға 10 міндет жүктеп отыр. Қазір біз өз тіршілігімізге өзге тұрмақ, өзіміз сүйсінеміз. Ақиқатын айту керек, бұл табиғи байлығымыздың арқасы. Бірақ көлік өсір мұнайдың дәуірі аяқталып келеді. Демек елімізге дамудың жаңа жолы қажет екенін президент дәстүрлі жолдауда атап өтті. Ол үшін экспортқа бағытталған кәсіпорындарды жаңғыртып, цифрландырудың жаңа құралдарын әзірлеу керек. Үлгі ретінде бірнеше өнеркәсіп ошағын сандық технологияға көшіріп, бұл тәжірибені кеңінен тарату қажет. Сонда ғана жаңа нарыққа жол ашылып, сауда саттық қыза түседі. Экономиканы цифрландыру табыс әкелгенімен жұмыс күшінің көптеп босап қалу қаупін де тудырады. Босайтын жұмыс күшін еңбекпен қамту үшін келісілген саясатты алдын ала тиянақтау керек. Білім беру жүйесін, коммуникация мен стандарттау салаларын, жаңа индустрияландыру талаптарына бейімдеу қажет болады. 2018 жылы цифрлық дәуір өнеркәсібін қалыптастыруға арналған индустрияландырудың үшінші 5 жылдығын әзірлеуге кірісу керек. Президент Қазақстанның ресурстық әлеуетін одан әрі дамыту міндетін алға қойып отыр. Бұл туралы қысқа да нұсқан. Былтыр ел абыройын асқақтатқан экспо көрмесі баламалы энергия прогресінің қарқынын айқын көрсетті. Демек, бұл бағытта да дамуымыз керек. Қазақстандағы жаңартылатын энергия көздерінің үлесі 2030 жылға қарай 30%-ға жетуі тиіс. Осындай міндетті орындау үшін жасыл технологияларға қомақты қаржы құйған абзал. Ал инвестиция салу үшін бизнесті ынталандыру қажет. Ал ауыл шаруашылығына трансформация керек. Үшінші міндет осыны меңзейді. Біз егін өсіріп, сонымен қол қусырып отыра алмаймыз. Әлем нарығына жоғары сапалы өнім шығарамыз десек, шикізатты қайта өңдеумен айналысу керек. Бұл мақсатқа қол жеткізу үшін барлық аграрлық кешенді түбегейлі өзгерткен жөн, дейді президент. Елбасы аграрлық ғылымға да аса мән беріп отыр. Аграрлық университеттерде оқыту бағдарламаларын жаңарту қажет. Сондағанда мұндағы тірлік тірлігі айналады. Сонымен қатар жерді барынша тиімді игеретіндерді ынталандырып, ал дұрыс пайдалан алмайтындарға шара қолдану керек. Тиімсіз субсидияларды ауыл шаруашылығы кешені субъектілеріне арналған банк несиелерін арзандатуға қайта бағыттау қажет. 5 жыл ішінде агроөнеркәсіп кешеніндегі еңбек өнімділігін және өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің экспортын тиісінше кем дегенде 2,5 есеге арттыруды тапсырамын. Нұрсұлтан Назарбаев жаңа жолдауда атқарылған іс пен атқарылар істі сараптады. Мәселен, көлік логистика саласына тоқталып, интеллектуалды көлік жүйесін енгізу қажеттігін атап өтті. Бұл көлік ағының тиімді басқарып, инфрақұрылымды одан әрі дамытуға септеседі. Бүгінде қазақстандықтар сан түрлі мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көріп, шапағатының сезініп жүргені рас. Бір ғана мысал, Қазақстанда пайдалануға берілген тұрғын үйлердің көлемі жылына 10 миллион шаршы метрден асты. Елбасының жаңа жолдауы баспана құрылысына жаңа дем бермек. Ғимараттардың сапасына, экологиялық тазалығына және энергиялық тиімділігіне жоғары талап қою қажет. Салынатын және салынған үйлермен инфрақұрылымдық нысандарды интеллектуалды басқару жүйелерімен жабдықтау керек. Бұл тұрғындарға қолайлы жағдай жасап, электр энергиясын, жылу мен суды тұтынуды қысқартып, табиғи монополистерді тиімді жұмысқа ынталандырады. Заңнамаға соның ішінде табиғи монополиялар саласын реттейтін заңдарға тиісті өзгерістер енгізу қажет. Әкімдер тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымын жетілдіру мәселесін мемлекет жекеменшік серіктестігі негізінде белсенді шешу керек. Жолдаудың тағы бір тармағы қаржы секторын қайта жаңғырту. Мұнда елбасы акционерлерден банктерден қаржы шығаруын ауыр қылмысқа балаған жөн, дейді. Ұлттық банкті бұған немқұрайлы қарамауға шақырады. Әріпті көреміз, жазамыз,
Адами капитал жаңғыру негізі. Осылай деп аталған жолдаудағы 7-ші міндет білім беру жүйесін түбегейлі жаңартуды меңзейді. Президент оны бағындырудың уақытында белгілеп қойды. 2021 жылға қарай мүлде жаңа бағдарламалар, оқулықтар, стандарттар мен кадрлар пайда болады. Ал қазақстандықтардың болашағы қазақ, орыс хәм ағылшын тілдерін еркін меңгеруінде, дейді Нұрсұлтан Назарбаев. Егер біз қазақ тілі ғұмырлы болсын десек, оны жөнсіз терминологиямен қиындатпай қазіргі заманға лайықтауымыз қажет. Алайда соңғы жылдары әлемде қалыптасқан 7000 термин қазақ тіліне аударылған. Мұнда жаңалықтар кейде күлкіңді келтіреді. Мысалы, ғаламтор, қолтырауын, күйсандық және тағы сол сияқтылар толып жатыр. Осындай аудармаларды негіздеу тәсілдерін қайта қарастырып, терминология тұрғысынан қазақ тілін халықаралық деңгейге жақындату керек. Жолдау ауырып, еміздегенше ауырмайтын жол іздегі үндейді. Президент қазіргі денсаулық сақтау ісі аурудың алдын алуға бағытталуға тиіс екенін атап өтті. Сондай-ақ тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінің жаңа моделін әзірлеу қажеттігін де айтты. Тиімділігі аз және мемлекет үшін шығыны көп диспансерлік ем қолданудан негізгі созылмалы ауруларға алыстан диагностика жасап, сондай-ақ осы саланы амбулаторлық емдеу арқылы басқаруға көшу қажет. Бұл тәжірибе әлемде бұрыннан бар. Оны батыл әрі белсенді түрде енгізу керек. Онкологиялық аурулармен күресу үшін кешенді жоспар қабылдап, ғылыми онкологиялық орталық құру қажет. Халықаралық озық тәжірибе негізінде ауруды ерте диагностикалаудың және қатерлі ісікті емдеудің жоғары тиімділігі қамтамасыз етілуге тиіс. Біз кардиология, босандыру және өкпе аурумен күресу кезінде атқарған істеріміз сияқты жұмыстарды да жүргізуіміз керек. Өзін-өзі жұмыспен қамтығандардың мәселелерін шешу қажет. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бұл іске атүсті қарап отыр деп сын тезін алды президент. Бірыңғай электрондық еңбек биржасын кең ауқымда енгізу қажет. Онда бос жұмыс орындары мен жұмыс іздеушілер туралы барлық ақпарат жинақталуға тиіс. Азаматтар үйлерінен шықпай-ақ кәсіби бағдарлы тест тапсырып, оқу курстары мен мемлекеттік қолдау шаралары туралы біліп, өзін қызықтыратын жұмыс таба алатын болады. Еңбек кітапшаларында электрондық форматқа көшірген жөн. Электрондық еңбек биржасы туралы заңды 2018 жылғы 1 сәуірге дейін қабылдау қажет. Жолдауда әлеметтің әлеметтік жағдайы да ескерілді. Зейнетақы көбейіп, аз қамтылған отбасыларға жәрдемақы да артты. Бұдан бөлек, 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап, кәмелетке толған, бала кезінен 1 топтағы мүгедектерді бағып отырған ата-аналар үшін қосымша мемлекеттік жәрдемақыны енгізуді тапсырамын. Бір ең төменгі күнкөріс деңгейінен кем емес мұндай жәрдемақыны шамамен 14 000 отбасы ай сайын алады. 2018 жылы осы мақсатқа 3 миллиард теңгеге дейін қаржы қажет болады. Жалдаудан маңыздылығы мен салмағын осыдан ақ аңғара беріңіз. Мемлекет басшысы бұл жолы жемқорлыққа қарсы күрес, тиімді мемлекеттік басқару, ақылды қалаларды дамыту мәселелеріне де ден қойды. Осындай міндеттерді жіпке тізген елбасы барлық істің түп нәтижесі ел үшін болу қажет. Игілігін ел көруі тиіс екенін ескертті. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Карина Шайкенова, Хабар 24.